Ұлттық құрама қоржынындағы лицензиялар саны арта түсті. Соңғы күндері су добы, үстел теннисі және семсерлесу шеберлері іріктеу бәсекелерінен олжалы оралды. Нәтижесінде жолдаманың жалпы саны 45-ке жетті. Ал жоспар бойынша көрсеткіш 100-ден асуы керек. Қалған бірер айда бұл мақсатқа қол жеткізіп үлгереміз бе? Әріптесім Аслан Қаженов айтып береді. Су добы бойынша лицензиялық турнир елордада өтуі керек еді. Азия чемпионаты 2019 жылдың ақпанына белгіленді. Тіпті дайындық жұмыстары жүргізілуде бастады. Бірақ қалыптасқан жағдайға байланысты кейінге қалды. Одан кейін мүлде өтпейтін болды. Әлемдегі эпидахуал тұрақталмады. Тұрақталатын түрі де жоқ. Сондықтан су добы бойынша құрлықтық федерация ары ойланып, бері ойланып ақыры 2018 жылғы Азия ойындарының нәтижесін негізге алды. Айта кетейік, Джакартадағы додада ұлттық құрама 6 жүлдегер атанған еді. Соңғысында Жапония жігіттерімен жолығып, 7-де 8 есебімен жеңіске жетті. Сәйкесінше лицензия бөліске түскенде ең бірінші үміткер әрине біздің спортшылар болды. Бізге олимпиада лицензия уже жеңіс болып саналады. Неге десеңіз, 12 команда ойнайды. Біз енді жоспар айта алмаймын, көре жатармыз. Олимпиадаға дайындық уже қазір басталып жатыр. Басталып қойды. Қазір біздің құрама команда, ерлер құрама командасы Ресей чемпионатында қатысуда. 8-ші ма, 9-ші ма айналым өтуде, қазір олар Руза қаласында. Артынша Анастасия Лаврова мен Руслан Құрбанов та осындай жетістікке жетті. Бірақ алдыңғылармен салыстырғанда біраз сертігуге тура келді. Үстел теннисі бойынша іріктеу Катарда өтті. Бұл сында қазақстандық қыз әлемнің мықты деген теннисшілерін жеңді. Тіпті отандық мамандар керемет жетістік деген баға беріп жатыр. Айтатындайы бар, өткені ел тарихында алғаш рет үстел теннисінен әйелдер арасындағы аламанға қатысамыз. Ал семсерлесу шеберлерінің жолдамасы рейтинг бойынша таратылды. Әсіресе ең соңғы халықаралық жарыстағы нәтижелер негізге алынды. Сәйкесінше қазақстандық Руслан Құрбанов пен жапониялық Масару Ямада Азияға берілген екі жолдаманы өзара бөлісті. Қазіргі таңда 45 лицензиямыз бар. Әлі жиналып жатырмыз. Құрама командалар жарысқа қатысып жатыр. Жоспарға сәйкес бәрі болып жатыр. Құдай қаласа аламыз. Бірақ та кемшіліктер де бар. Мысалы, жеңіл атлетикадан нормативтер өзгертілді. Сонымен бірге ауыр атлетикадан біз бұрын 8 лицензия алатын едік. Осы олимпиадаға тек 2 лицензия аламыз. Мәселелер бар. Және Сәпиевтің айтып тұрғаны бер жағы ғана. Қалыптасқан жағдайға байланысты ешқандай жарыс өткен жоқ. Кей спортшылар 2 жылға жоқ жарысқа шықпады. Бабын жоғалтты, салмақ қосты дегендей. Енді-енді қалыпқа келіп жатыр ғой. Бірақ уақыт қысып барады. Лицензиялық турнирлер мамырдың соңына дейін ғана болады. Енді әлем бойынша уровень жақсы деп айтуға болады. Себебі бізде спортшыларымыз Қайрат Сарымсақ, мысалы Жапаров, Руслан, Денис Жансәуле жақсы спортшылар шетелде әрдайым орын алып жүреді. Біздің өзіміздің Нұрсұлтан құрама командасының Шәкенов, Айтуар спортшыларымыз Азия чемпионаттарында, Азия ойындарында. Енді толықтай 4 спортшыға лицензия алуға мүмкіндік бар. Айтылып кеткен спортшыларға. Қалай болғанда да жолдама саны 100-ден асу керек. Бұл көрсеткіш өткен жазғы ойындармен салыстырмалы түрде алынып отыр. Яғни Қазақстан құрамасы соңғы 5 олимпиада 100-ден кем спортшы апармаған. Биыл да мақсат орындалады деп сендірді жауапты мамандар. Ал медальдық жоспар жайында айту әзірге ерте дейді. Еске сала кетейік, Токио олимпиадасы 23 тамызда басталады. Аслан Қаженов, Диас Қобыланбаев, хабар 24.